Елордада өткен ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесіне қатысты арнамыздан өткен сыни материалға әкімдік өкілі пікір білдірді. Негізінен сюжетте тауар бағасының қымбат болғаны және санитарлық шаралардың толық сақталмағандығы айтылған еді. Кей сауда орындары дәретхана маңында тұрған, бірақ бұл жайтты әкімдік өкілі былай түсіндірді. Желающих много. Жәрмеңкеде сатушылар көп болды. Барлығын орындармен қамтамасыз етуіміз қажет еді. Келесі жолы бұл мәселені ескереміз. Жәрмеңкеде Атырау мен Шығыс Қазақстан облыстарының тауар өндірушілері өнімдерін саудалай алады делінгенімен, елордалық кәсіпкерлер де бұл күні өз саудасын жасады. Мұны қалыпты жағдай деген басқарма басшысының орынбасары бағаға қатысты да өз ойын ортаға салды. Да, может быть, где-то цены у них, у нас как-то, может быть, кого-то не устраивает. Но... Баға кей тұрғындардың көңілінен шықпаған болар. Қаламызда 1 миллион халық барын ескерсек, түрлі пікірлер айтылатына орынды. Бәрінің көңілін табу мүмкін емес. Дегенмен көпшілігі риза. Әлеуметтік желіде алғыстарын айтып жатыр.